Қайырлытан қадырлы көрермен, Түркістан арнасын тікелей эфирінде таңғы жаңалықтар, студияда Ақтарға Мұқаддас. Бейнеттің зейнетін көру дегенде, ол өмір бойы еткен еңбегінің жемісін көріп, қартайғанда денсаулығын күтіп, жан қалаумен айналысу. Түркістан қаласы Бекзат Мүлтек ауданында осындай әлеуметтік қызмет көрсету орталығы ашылды. Онда зейнеткерлерге барлық жағдай жасалған. Түрлі үйірмелер мен басқа да қызмет түрлері тегін ұсынылады. Мекеме жайын толығырақ әріптесім Нұрдаулет Сыздықтар қатып айтсын. Лентасы қиылып, қолданысқа берілген әлеуметтік орталық осы. Мекеменің ашылу салтанатына қарттар жағы көптеп жиналған. Ал олардың қуанышымен бөлісу үшін облыс әкімі Дархан Сатыбалды мен қала әкімі Нурбал Турашпеков келді. Халық қалаулылары да осында жүр. Ел қызметкерлері тұрғындармен тілдесіп, түрлі сауалдарға жауап та берді. Содан бастап, сосын біреу көшеді, неге көшіп отыр? Біреу көшіп келеді, ортаға салып, ал келдім деп. Шағын аудан тұрғындары нысанның ашылғанына қуанышты. Бұрындары аймақ зейнеткерлері таксилетіп қаланың басқа бөлігіне баратын еді. Енді міне жақын жерден тамаша орталық ашылып жатыр. Тіпті оған жаяуда жетуге болады. Сондай-ақ мұнда мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен әлеуметтік зардап көрген жандар да мекеме қызметіне жүгіне алады. Мысалы, мынау қарттарға өте жақсы болды. Әрине, бұрын ұзақ өмір сүру орталығына парктың ішіндегі мекемеге баратын едік 2 жылдан бері. Енді міне үйімізге жақын. Жақсы өте шаршамай, жаяу келе салатын жағдайлар болып жатыр. Әрине жақын болды, осы жерге келген бәрі қуанып жатыр. Осы маңдағы біздің құрдастарымыздың барлығы осы жерге келеміз деп қуанышты болып жатыр. Нысанның ашылуы тек уақыт талап ет, себебі Мүлтек аудан қала ішіндегі қариясы ең көп аймақтардың бірі. Енді бұл жерде айына 1500-ге дейін адамға көмек көрсетіледі. Дәрігерлер мен әлеуметтік көмек мамандарының қызметі, сауықтыру бөлмелері жұмыс істейді. Былтыр 2023 жылы 2012 азаматқа біздің белсенді ұзақ өмір сүру орталығынан толыққанды 7-8 бағытымыз бойынша қызметтер түрін пайдаланылды. Қазіргі таңда Бекзат тұрғын алқабы бойынша халықтың өз өтініштері негізінен осы тұрғын алқаптан қазіргі таңда филиал ретінде ашып отырмыз. Бұл орталықта 13 маман қызмет атқарады, 8 бағыт бойынша барлық қызметтер түрі пайдаланылады. Нұсан Түркістан қаласындағы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының алғашқы филиалы. Шаһарда дәл осындай тағы 6 мекеме қажет дейді сарапшылар. Айта кетсек, Түркістан қаласында 15 мыңға жуық зейнеткер бар. Нұрдаулет Сыздық, Әділбек Сұлтанқан, Түркістан 24. Таза Қазақстан республикалық акциясы аясында Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды ағаш отырғызды. Науқанның негізгі мақсаты экологиялық мәдениетті қалыптастыру, табиғатқа деген сүйіспеншілікті ояту. Өңір басшысы отаншылдық тазалықтан басталатынын айтып, туған жердің тазалығын сақтау әрбір адамның міндеті деді. Біз аулаларымызды, көшелерімізді қоршаған ортамызды таза ұстайық. Барлығы өзіміздікі, ауданымызда, қаламызда. Сол себептен сырттан келіп, ешкім жұмыс істемейді. Сөйтіп өзіміз осы сәтті пайдалана отырып, барша түркістандықтарды мен осы бүгінгі жасап отырған экологиялық акцияға қосылуды шақырамын, қолдауды сұраймын. Таза өлке науқаны басталғалы облыста 1500 көше мен 33 мыңнан астам аяқ жол тазаланды, 850 тонна қоқыс шығарылды. Сондай-ақ 140 мыңнан астам ағаш әктеліп, 138 мыңға жуық көше отырғызылды. Одан бөлек 275 саябақ пен сквер, 192 дана спорт алаңшалары тазаланды. Таза Қазақстан акциясы 11 мамырға дейін жалғасады. 250-ден астам жоба 1,5 миллиард теңге көлемінде жеңілдетілген несие. Бұл Жетісай аудандағы ауыл аманаты ұлттық жобасының 2023 жылғы жетістігі. Бүгінде осы арқылы өңір тұрғындары кәсіп бастап, тұрмыс жағдайын жақсартып отыр. Солардың бірімен тілшіміз тілдесіп қайтқан еді. Сюжетті көрейік. Қоныс Сапаров Жетісай ауданы Қарақай ауылдық округінің тұрғыны. Ол өткен жылы ұлттық жоба арқылы қаржы алып, сүтті бағытта мал шаруашылығын дамытып отыр. 6 бас ірі қарасын арнайы көршілес Жамбыл облысынан алып келген. Бүгінде сүтін жергілікті фермаға өткізіп, кәсібін дөңгелетіп отыр. Сүтін өзіміздегі медет сүт заводына өткізіп, осы жем шөбін, осыны сүтіменен қамтамасыз етіп жатырмыз. Құдайға шүкір, мына төлдері өзімізге, келешектегі өзіміздің пайдамыз төлі болады. Алты бастан бөлек төлі өзімізді пайдамыз. Құдайға шүкір, жаман болып жатқан жоқпыз. Немізді жоқ. Осы бағдарламаға бойынша шығарған президентіміз Қасым-Жомарт Кемел Тоқаевқа алғысымыз шексіз. Кәсіпкер дайын өнімнің әр литрін 180 теңгеден өткізеді. Сондай-ақ қосымша әр литріне 20 теңге көлемінде мемлекеттен субсидия алады. Мұндағы 6 зеңгі баба төлі күніне 35-40 литр сүт береді екен. Келешегі осы Құдай қаласа осы нені төлеп бітіргеннен кейін, иншалла, үлкен суммада алып, осы тағы да үлкен фирма қылып, сондай қылу ниетіміз бар. Бордақы несіне бағытта, тағы да сауынды бағытта алып, осында кеңейтіп өрісіміз, кеңейтуіміз ниетіміз бар. Ұлттық жобаға былтыр Қарағай ауылдық округі тұрғындарынан 85 өтініш келіп түскен. Оның ішінде 370 миллион теңге көлемінде 69 жоба қаржыландырылыпты. Жалпы Жетісай ауданында 2023 жылы 4 ауылдық округ тұрғындары ауыл аманаты жобасына қатысты. Былтырғы жылы сол бізде жалпы 251-250-ден астам жалпы шаруалар тапсырып, 1,5 миллиардтың көлемінде несие қаржысынан алды. Яғни 2,5%-бен. Оған биылғы 2024 жылға Ділдабеков, Атамекен, Жаңауыл және Жетісай қаласы кіріп отыр. Қазіргі таңда осы аталған ауылдық округтерде ауыл шаруашылық кооперативтері құрылды. Қазір құжаттарын рәсімдеп жатыр несие алу үшін. Ұлттық жобаның негізгі мақсаты ауыл халқының табысын арттырып, әл-ауқатын жақсарту. Ол үшін несие мерзімі 5 жыл, ал ауыл шаруашылығы кооперативтерін құру саласындағы жобаларға 7 жылға дейін беріледі. Бексұлтан Бекбатша, Дошан Аяған, Мақсат Оңалбай, Түркістан 24. Түркістан облысы Жетісай ауданында бұрын бірнеше рет сотталған деструктивті діни ағым жақтаушысы ұсталды. 58 жастағы ер адам мессенджерде чат құрып, онда радикалды оғышылардың бейне материалдарын жариялаған. Қазір күдікті уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қылмыстық іс қозғалып жатыр. Түркістан облысы полиция департаментінің экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлерімен ұлттық қауіпсіздік комитеті бірлесіп, жедел іздестіру шаралары барысында деструктивті діни ағымның жақтаушысы Жетісай ауданының тұрғынын анықтап ұстады. Ішкі істер органдарының есебінде тұратын күдікті Жетісай қаласында ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қылмыстық іс қозғалды, тиісті сараптамалар тағайындалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Түркістан облысындағы Отырар ауданында бірлігі жарасқан берекелі ауыл бар. 2,5 мыңнан астам жуық халқы бар шілік елді мекені тынымсыз еңбектің арқасында өсіп өніп бүгінде заманауи құтты мекенге айналған. Аядай ғана ауылда жаныңызға керектің бәрі бар. Интернет желісі, танымдық музей, ашық аспан астындағы спорт алаңы. Толғырақ сол ауылға барып қайтқан әріптесім Нұрсұлтан Нәрзілді жалғастырады. Шілік қашаннан-ақ берекесі тасыған ауыл. Халқы еңбекқор, тұрмысы қуатты. Ауыл жастары қоғамдық жұмыстарда өте белсенді. Таң атқаннан егін даласында белжезбай еңбек етсе, кешкісін спортпен шұғылдануды дәстүрге айналдырған. Ауылдың спорты жақсы дамыған. Волейболы бар, футболы бар, күресі бар, теннисі бар, барлық спорт түрінен ауылдың жастары, ауыз біршілігі, спортқа деген көзқарасы жақсы. Жаңағыдай облыстық жарыстарға, республикалық жарыстарға, жаңа Қазақстан Республикасының атынан командалық ойындарда шығып жүрген балдар бар. Әркім өз мамандығын сүйіп жұмыс істесе, жақсы спортшылар, жаңағыдай жақсы мұғалімдер, жақсы жұмысшылар шығады деп ойлаймыз енді. Жақсы ауылдың несі, футбол дамыған, бәрі дамыған, спорт залымыз, волейболымыз, күресіміз бәрі жақсы дамыған. Елді мекенде ең қажетті ауыз су, жарық, жол мәселелері ертеден-ақ шешімін тапқан. Көшелеріне де тақтайдай түзу асфальт төселіп, табиғи газ берілген. Келісіп пішкен тонның келте болмайтыны секілді, Шілік ауылындағы ортақ мәселелер ауыл тұрғындарының араласуымен шешіледі. Негізгі бұл ауылдың айналысатына мынау мал және мынау егіспен айналысады. Қазіргі таңда 1400 гектардай суармалы жеріміз бар. Соның бүгінгі таңда 1300 гектарын игеріп жатырмыз. Түрлі дақылдар егеміз, жүгері, жоңышқа, бау-бақша сияқты. Жалпы халықтың күнкөріс деңгейі ортадан жоғары деп есептеймін. Отырар ауданы қазақтың өнері мен әдебиетіне талай таланттарды сыйлаған. Шындықтың шырағданына айналған өр ақын Мұқтар Шаханов та дәл осы жердің тумасы. Ынтымағы мен берекесі жарасқан бұл ауыл көпке үлгі. Нұрсұлтан Нәрзілді, Әділбек Сұлтанқан, Мақсат Оңалбай, Түркістан 24. Құтарыз құтты мекен. Сайрам аудандағы бұл ауыл Құтырған және Арыс өзендерінің қиылысқан тұсында әсем табиғат аясында орналасқан. 1100 тұрғыны бар аядай ғана ауыл түгел ауданға үлгі болып отыр. Дамудың даңғыл жолына түскен елді мекен несімен ерекше, жастар неге жаппай бұл аймаққа құмар? Тілшіміз Алия мұхтарқызы біліп қайтты. Бұл Құтарыс ауылының таңғы тіршілігі. Ауыл халқы көктемгі тазалықты ерте бастап кеткен. Әр тұрғын өз ауласына ағаш егіп, көшені абаттандыруда. Бір қарағанда кәдімгі тұрмыс тіршілігі көрінгенімен, бұл әдет тұрғындардың қанына сіңген десек болады. Ауыл жақсы, таза ауа, көркемді. Бұрынғы ауылдан көрі қазір көп жақсы болып қалды. Ауыл көркейген, таза ауа, жақсы. Күн жуаған шашып тұр. Біз талеугіден бастадық, ең бірінші ұстауымыз. Сол бәрімізге талеугі нәсіп етсін, тағаласа. Егіңіздер, гүлдендірейік ауламызды. Бұл ауылда аяламасқа болмас, себебі қаладан еш кем емес, жаныңа не керек бәрі бар. Мұның қадірін тұрғындарда түсінеді. Мәселен, еуро стандартқа сай заманауи спорт кешені, балаларды бокстан және еркін күрестен әлем чемпионының өзі жаттықтырады. Мұндағы мақсат жастар шетелге шыққанда ол жақтың залының жағдайын көріп, бізде ондай мүмкіндік жоқ деп еңселері түспеу керек дейді. Сондай-ақ 500 бала білім алатын колледждің құрылысы жүріп жатыр. Биыл аяқталып, ел игілігіне беріледі. Бастысы, мұнда да білікті мамандар дәріс береді. Және ең маңыздысы, ауылда делдалсыз сауданы дамыту кешені салынып жатыр. Мұнда тұрғындар қолында қандай бақша ағарған өнімдері болса, соны өткізіп, ақшаға айналдыра алады. Оны кәсіпкерлер арзан бағаға алып, дүкендегі сырттан келетін қымбат азық-түлікті ысырып шығарады. Құтарыс ауылының тағы бір ерекшелігі өзінің мынандай архитектуралық кодында. Ол қандай дейсіздер ғой? Қаратаудан жиналған қиыршық тастар босқа жатпай, осындай әр тұрғын үйге тас қоршау болып қаланған. Болашақта ауылдың барлық көшелері осындай тас қоршаумен қапталмақ, сондай-ақ өзге де мемлекеттік мекемелер сырты осындай қоршаулармен қапталады деп күтілуде. Мұндағы мақсат біріншіден экологиялық таза өнім, екіншіден көне стильді жаңғыртып, қазіргі заманауи үлгіде іске асыру. Сондай-ақ әр көше бойында осындай балалар ойнайтын алаңша бар. Осы игі істің бәрі бір ғана ауылда жүзеге асуда, ал жасаушылары республикалық өзен қайырымдылық қоры. Олар дәл осы ауылда түрлі инновациялық жаңалық ашты. Ауыл жастарын жат жаққа сығалатпай, балық емес қармақ беріп отыр. Бастысы, ауыл мен қала арасындағы теңсіздікті жойды. Ауыл жастары қалаға сенделмесе, осы ауылда бәрі доступны болса деген ойға. Барлығымыз білеміз, бәрімізде ауылдан өстік, ескі спорт ғимаратында жүрдік. Жаңағыдай, бір нәрсе керек болатын болса, қалаға қарай жүгіреміз. Сол сияқты нәрселерге тез қол жетімді болса, негізгі құру мақсаты осы ауылды дамыту еді. Біздің айтқанымыз ауылдағы игі істің жартысы ғана. Аядай ауыл жақсылардың арқасында дамудың даңғыл жолына түскен. Сонысымен де ол үлгілі ауыл атанып отыр. Алия мұхтарқызы Дошан аяған, Түркістан 24. Күн жылына бастағаннан кенелерде жыбырлап оянады. Түркістан облысында былтыр 1623 адамды кене шағып, оның 13-нің ауруы зертханалық расталған. Осыған орай Түркістан облысы Төле би ауданында кенеге қарсы залалсыздандыру жұмыстары басталып кетті. Жоспар бойынша 500 мың ірі қара малдың үстін бүркеу және 39 миллион шаршы метр қоражайлар аумағын өңдеу жоспарланған. Бұл жұмыстар 10-ші сәуір мен 31-ші мамыр аралығында жүзеге асырылады. Бүгінгі таңда өздеріңіз көргендей, мына ірі қара малдарды бүрку екі кезең бойынша 212 мың ірі қара мал бүркіледі, 398 мыңдай уақ малдар тоғыту ваннасына тоғытылады, 2 миллион 400 мың шаршы метр мал иірімдері мен суаттарына шашамыз, 5 миллион 900 шаршы метр қоражайлар мен жапсарлас аумақтарға дуэт препаратымен өңдейтін боламыз. Осымен қазірге келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм. Жаңалық күтіңіздер.